Ол баста Тони Эбботтың маңайын айналып жүріп алған жәндік ақыраяға елдің қазіргі премьер-министрі Джулия Гиллардтың суретін таңдапты. 3 жылда бір өтетін кезекті сайлау барысында сарапшылар да Австралияның қазіргі премьер-министрі жеңіске жететініне сенімді. Қазақтелеком жетекші байланыс операторының басшыларымен енді тікелей сөйлесуге болады. Бүгіннен бастап компанияның корпоративтік блогы жұмыс істеп тұр. Оған ғаламтор арқылы кез келген тұтынушы кіріп өз ұсыныстарын жазалады. Компания өкілдері тәулік бойы жұмыс істеп тұратын блогтарда арыз-тілектің бәрі ескеріледі деп сендірді. Бүгіннен бастап кез келген интернет тұтынушысы ұлттық байланыс операторының жетекшілерімен ғана емес, қатарда қызметкерлерімен де пікір алысып, жаңа жобалар жайында толық мағлұмат ала алады. Ол үшін www.blog.telecom.kz сайтына кірсе болғаны. Корпоративтік блог компанияның жұмысын жан-жақты қамтиды, және онда шағым кітапшасы да болады. Біз енді нағыз ашық компания болып жатырмыз. Менің ойлағанымша, енді бір-екі жылдың ішінде түгел компаниялар мұнда корпоративный блок ашады. Енді біз нағыз телекоммуникацияның компанияларымыз. Енді біз бірінші сондай корпоративный блокты енді ашып жатырмыз. Блог алдағы 1-2 ай көлемінде тағы да толықтырылып отырады. Ұжымдық блог онлайн конференцияларды өткізуге де мол мүмкіндік береді. Біздің корпоративтік блоктың ерекшелігі, онда компанияның топ-менеджменті ғана емес, қатардағы қызметкерлері де бар. Корпоративтік блогинг жалпы айтқанда Қазақстан үшін жаңа құбылыс. Өткен жарты жылдықтың қорытындысы бойынша Қазақтелеком абоненттермен жұмыс істеуге үлкен мән берді. Қазіргі уақытта олардың саны 3,5 миллионға жеткен. Яғни компанияның іс-әрекеті тұтынушының сұранысын қанағаттандыруға бағытталады. Жыл соңында жаңа бағдарламалардан түсетін таза пайда 31 миллиард теңгеге жетеді деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ байланыс операторы баға саясатын қайта қарастырып жатыр. Бүгінде халықаралық бағыттардағы қоңырау шалу құны 80%-ға төмендеген. Меруерт Бауыржанқызы, Михаил Завизионов, КТК, Алматы. Отандық кино өндірісі тағы бір жаңа туындымен толығатын болды. Қазақфильм киностудиясы «Риэлтор» атты фильм түсіруде. Шытырман оқиғалы комедия жанрындағы фильмнің